шырқайсын қыраным. Мен бақытты, біз бақытты боламыз. Дұғылы болса, әрқашанда тұрағым. Дегеніңіз бірлігі кеткен ел жаман, екі дегеніңіз егесі бөткен ер жаман, үш дегеніңіз үш бұтаққа бөлінген ағайын жаман, төрт дегеніңіз тіл алмаған жас жаман, бес дегеніңіз белсеніп шапқан жау жаман, алты дегеніңіз асқынып кеткен дерт жаман, жеті дегеніңіз жетім қалған жас жаман, сегіз дегеніңіз серпілмеген қайғы жаман. Отанды біз сатам екен, деп аялап атаймыз, екені оны мекен еткен бабамыз бен атамыз. Отанды жас кәрімізде туған жер деп сүйеміз, екені онда бәрімізде туып өмір сүреміз. Отанды әркім анасындай қастерлейді қолдайды, екені отан баласындай бізді асырап қолдайды. Отан деген атам екен, отан деген туған жер, отан ана, отан үлкен Қазақстан туған ел. Қазбек бидің қалмақ қонтайшысына айтқаны: «Біз қазақ деген мал баққан елміз, бірақ ешкінге соқтықпай жай жатқан елміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзаға үкі таққан елміз. Ешбір дұшпан басынбаған елміз, басымыздан сөз асырмаған елміз. Атадан ұл туса құл болам деп тумайды, анадан қыз туса күн болам деп тумайды. Ол мен қызды қаматып отыра алмайтын елміз. Сен темірде мен көмір, еріткелі келгенбіз. Екі еліктің баласын теріткелі келгенбіз. Сен қалмақта мен қазақ, қарпысқалы келгенбіз. Қарпысқанға көнбесең, шарпысқалы келгенбіз. Берсең дұрыс жүніңді айт, бермесең тұрсатын жеріңді айт.